Мынау төртөмүз орто деп санауга болот ма? Ана жакта айта албайтын тақырып, мына жерде айта аласың да. Исинде андай пайда болот экен деп жылайын. Калян болмаса билеп өчүрүнкө адамды негизи катты жагдатат. Чын косяга бирдей болмаса же минус бирдей болгондан кийин бир-бирин жабат. Сен жана насыпататтардын бир комьюнитилер чөткү болот. Эле сен ортаны өзүн колмон жайсың. Болмаса сен бир ортага кошосың. Бирок ол кошостуктун саны өтө көп болуп кетсе, сен ортодон кашып кетесиң. Оставайся голодным, оставайся дураком, э? Орта сиздин кажеттилигиңизди оятады. Кажеттилигиңизди канагаттандыруунун амалдары менен деп өлсөдү го. Орта тууралуу айтатын бир нерсеси бар. Абайла. Төртөмүз орто деп санауга болот ма? Эгер төртөмүз араласатын болсок, бизди орто деп айтууга болот ма? Конечно, я ортанын бир бөлүгү арине. Мисалы менде булардан жумуш энди Шомбай онлайндан бөлөк, Шомбай бизнестен бөлөк өзүмдүн достарым бар мисалычы, одан бөлөк отбасын, туустарым бар мисалы. А мына орто кийде мындай бар да, ана жакта айта албайтын тақырып, мына жерде айта аласың да. Өткөнү сен о жакта барып, мисалы менин туустарым менен достарым менен бизнес жайлы сөйлөссөм, мисалы башка да мен түшүнбөйт мисалы. Сиздерде сондай боло ма? Өмүрдө да мисалы башка жерге айта албайтын орталарыңыз өзүңүздүн. Арине. Әрине болады. Бір түрлі оқып қаласың ғой жерде. Мен кезі Ескендір мырзан бір айтып еді. Біз негізі бір түрліміз ғой деп ше. Өйткені біздің әңгімеміз осы жерге ғана өзімізге өтеді. Туысқандардың арасына барып ол сөзді айтатын болсаң, сен түсіну екіталай. Ол кезде айта алмайсың да ол сөзді. Болады ма сөзді? Андай бір не байқалады мысалы жалпы осы ұжымның айналасында жүрген адамды қарасаңыздар, әрқайсысы өз әулетінде бір изгой сияқты да. Туысқандар мен аға бауырлардың бір толыққанды түсіне бермеген бір қабылданбаған бір кісілер осы жерде жиналып алып ана бүкіл энергияны осы жерде бір сарп ететін сияқты болып көрінеді да маған. Иә шынымен мысалы бизнес тақырыптарда немесе өзге бір мен үшін мысалы бір философиялық тақырыптарда осындай бір талқылай алатын орта бар да, онысы күшті. Бірақ ана тарапта да бір сияқты мысалы кейде туысқандармен бір ағалармен мысалы тойдың өзінде де бір қарапайым күрделі емес бір қарым қатынас болады ғой. Оны керісінше мына жақта жүрмейді да, ол ана жақта бір өзінің бір кайфы бар сияқты да, әр ортаның. Иә, менде ана кезінде кейбір кісілерде негізгі өмірлері орталары сол отбасы мен туысқандардың арасында болады да. И мынандай жаққа, бір кәсіби бизнес тұрғыдан айтып біздің айтып жүрген әңгімеге келген кезде, оның негізгі норма өмірі анау, мына жаққа келгенде оған бір қызық болады да. Ал біз үшін негізгі норма әңгіме стандарттық тақырыптар осы да. Ана жаққа барған кезде енді бір андай да жанайын деп тұрасың ғой үстінде нәзік сезімдер мынау қарапайым бәріші оңай қатын напрягать етпейді сол сондай. Ал сіздерге сол ортада тұру не ма қиын ба? Маған қиын, өте қиын. Мен енді ойлашы, дастархан басында туысқандарыңыз жүр отырсыз, аналар әртүрлі әңгіме айтып отыр, біреуі там политика, біреуі там спорт айтып отыр. Мен ондай әңгімеге кіре алмаймын. Жоқ, қамырда спорт айтатын орта ол жақсы орта ғой. Негізгі әдетте мен байқаған тема былай өзі бір екі үлкен тақырыптан тұрады. Бірінші тақырып ол адамдар талқылайды, туысқандар бір нәрсе анау жаман, анау оңбаған, мынау кеше хайпабайт айтып жүр, қайрат құдайберген өзі үшін жұмыс істейді, ана бір оңбаған, мынау адамдар қой ұстап отыр ғой деген әңгіме, ол сондай бір әңгіме. Бұл адамдардың несі өзгереді енді, масштабы мен тақырып өзгереді. Таныс айгүл мен оразкүл әпкесінен бастап как бы жаңағы кімді бір сондай медийный адамдар мынау өзі үшін хайпап айтып жүр, өзің ғана атын ойлайды деген сияқты. Бұл бірінші пласт тақырыптардың. Екінші тақырыбы бар, бұл политика. Политикаға келеді. Политика не структура жоқ, не логика жоқ ол әңгімеде, не білім жоқ. Политика туралы футбол туралы сөйлескен кезде футболдың ережесін білмей футбол туралы сөйлессең бір вообще бір мейірбек болса жындап кетесің ғой сіз енді мысалы футболды жақсы көретін адам ретінде шындысың ба дейсің ғой. Офсайдпен аутта жата алмайтын адам болатын болса иә мынандай ғой, көбінесе сен ол тақырыпты жақсы білесің да, и сол тақырып жайлы аналар сөз қозғап жатады. Сен бірақ оны уже біраз зерттеп тастағансың, сен қарап жүрсің да, байыбына барғансың, иә оның тарихын білесің, сен оның біраз уже зерттегенсің. Аналардың айтып отқан әңгімесі сәйкес емес та жаңағы сенікімен. Қосылсаң не істейді? Сен уже үлкендердің сөзіне араласың біріншіден ол жердегі мысалы да, және ол сені тыңдамайды ол жақташы. Қазір біз орта тақырыбын талдап отырмық та, ең бірінші орта ол өзіңмен орта сияқты, өзіңмен ше. Ол қарапайым даже инстаграмдағы кімге подписан сол да, ең бірінші орта. Біз құламырда просто біз не үшін талқылап отырмыз, ең бірінші біздің ортамыз көп былай айтқан кезде контактқа байланысқа түсетін біздің осы туысқандардың ортасы ғой негізі ше. Мысалы мен жаңа сіз айтып отырсыз ғой, мысалы араласқым келмейді дейді да. Біз көбіміз негізі сол жерге барған кезде мен де көбінесе Ескендір мырзаның рөлінде боламын да, үндемейтін орта болмен де ше.
Ужерге барган кезде, э, ужерге барганда сенин ар сөзүң, энергияң бос кетүү мүмкүн, мисалы. Мен үтүп жагдай истегим келмейт да, мисалычы. Одан айта кызмет көрсөтсө салганым, жаксы баарын эсеткизип, эне болот, мисалы. Сүйүп отура саласың, мисалы. Мен анау мамам ошо жерде мага бир катты көмөктөсөт, андай, барып мен туура айтып койгондо жүрүш, каз шаршап жүр, нан истеп атыр деп, сүйүп сүйүп анау кисилер уже тускандар көпсө, э, немен ойша өзү құрметпен жаңа үндемеуіңе не қылады да? Кеп тамақ ішіп кетіп қалсаң, түсінші бір қарайды. А егер де егер мен мамам, мошташ папамды да сейтін жар білмеймін оныңша. Егер айтпаған болатын болса, онда жаңа сіздердің рөлдеріңіз болады, үндемей болады. Ана затта бар ғой, бұл жерде сіздің әулеттегі рөліңіз бен салмағыңызға да байланысты ғой. Егер мысалы соған тиісті қорғасыңыз бар болса, ондай жаңадай әрекеттер ондай өзіңізге орысша айтқанда позволять ете аласыз да? Ең бірінші мен не үшін несімен біздің бірінші ортамыз болады. Бағана басында айттым ба несімен? Ең бірінші біздің туыстарымыздың ортасы. Сол ортадағы біздің проблемаларымыз бар. Әркімнің семьясында мысалы оны мойындайсың ба, мойындамайсың, мысалы ол орта бар, мысалы сені кейде қолдамайды. Мысалы сен барып туыстарының арасына барып, мен мынандай тренингке барып жүрмін деп айтып көрші, не дейді? Мысалышы, сен осы туыстардың жиынында немесе туысқандардың арасында осы теманы көтере аласың ба? Мысалы сен көтере алатын, көтере алмайтын сол аша алатын тақырыптар бар да, аша алмайтын. Сондықтан осы жерде мысалы көбісі негізі көп қиналады осыдан. Баке ана бұл сіздер жақта жоқ шыңғырт дейді ма, сіздер жақта мәжіліс деген болады. Келеді, той ма бір нәрсе болғандықтан мәжіліс дейді ма, мәслихат дейді ма? Сұрақ қойсам ба? Не істің бе? Кеңес пе? Жоқ, сөз бар. Сөз бар. Өзбекшеге кішкене келіп, өзбекше келеді. Мәслихат деген сияқты сондай сияқты. Сондай отырады кәдімгі. Ал кәдімгідей туыстар жиналып жаңағыдай талқылайды. Кәдімгідей мен таңғалған ана неге бар ғой, ол институтқашы. Ешкім не қылмайды. Мен неге мәжіліс үшін не дейсің сен? Шыңмәсілер білмейсіз ба? Кім Ақмар Жанхан? Бізде де бар ғой, қош біз. Бізде ондай жоқ. Бізде де сол Шыңмәтін алып кеткен. Оригинал жоқ та. Сол орта. Енді қараңыздар, енді біздің осы уақытқа дейін не істеген? Енді біздің кәсіби ортамыз бар. Мысалы өзіміздің ше, бизнес ортамыз бар, бизнес талқылай алатын мысалы. Ол осы орта бізге қалай көмектесе алады мысалы? Сіздің ортаңыз бар ма мысалы? Осы орта сізге қаншалық көмектеседі? Қатты көмектеседі. Өте өте жақсы көмектеседі. Несімен көмектеседі? Сол ортаға қарап өсеміз ғой. Оған мысалы ортаңда бәрі машинамен жүрсе, сен уже тоже машина аласың мысалы. Ортаңда бәрі дамып жатса, сен де дамисың. Ортаңда кітап оқып жатса, сен де барасың. Ортаңда там тренингтер оқып жатса, сен де қарайсың. Өйткені сенің көзқарастарың сәйкес келгендіктен, ол ортада жаңағы өткен выпускта да айтып еді ғой, 5 досың мен ортадағы соның табысын қосқандағысы орташа табысы сенің табысың деген сияқты. Мен осы жерде мен сұрақ қойсам, мысалы қарас, шынымен мына картина көп қазаққа тән да, мысалы там туысқанмен немесе әке-шешесімен қарым-қатынасы былай шыққан кезде амал жоқтық форматта да әйтеуір бар. Әйтеуір ол жерде көп тақырып көтеріле алмайды, ол тереңде алмайды. Бірақ сонымен қатар мынандай әріптестері немесе жаңа бір дос жарандары бар да, бір керемет жаңа кәсіп болсын, басқа тақырыпта тереңдеп кіре алатын. Енді мынау сапалырақ, мынау сапасыздау болып тұр да. Енді менде сұрақ, осы норма ма, осылай болу керек па? Мен мынаны түсінемін да, мысалы бізге орта не үшін керек болды? Баяғы заманда орта тірі қалу үшін керек болды ғой. Иә. Мысалышы, яғни туысқан болу. Қадыр редалей ұқсап ма кет. Алсылап келдіңіз ғой. Мысалы, тірі қалу үшін керек болды мысалы да. Яғни сен ең басты мақсатың тірі қалу мысалы. Қазір енді Аллаға шүкір, қазіргі заман тірі қалу несінен алыстадық. Енді уже комфорт жау кесе де, шабылса қорау болады. Иә, бірлесе мысалы. Яғни сен жалғыз қалып жүргеннен гөрі, сен ортада болған кезде сенде тірі қалу мүмкіндігі жоғары болады. Дәл сол сияқты енді қазір енді тірі қалу емес, біз ол уровне өттік қой. Енді ары қарай одан даму ортасына келдік қазір, дұрыс па? Яғни даму үшін неге біз бірікпейміз? Мысалышы, басқа мақсатта. Иә, басқа әртүрлі мақсатта. Мысалы Америкаға барасың, көресің, сауыншы ба деген көп мысалышы. Жүгіретіндердің өзінің ортасы бар, кітап оқитындардың өзінің, футбол ойнайтындардың өзінің ортасы бар мысалышы. Клуб, комьюнити. Иә. А біздікілерін келсең, онда орта жоқ та мүлдем ше. Ондайға не істедік? Бірақ әулеттік орта өте мықты да. Не, отбасылық институт. А неге даму ортасы бізде жоқ? Одан кейін барып отбасылық институт бар ғой, бұл қатты дамуға еще не қылмайды ғой. Иә. Интернет қараңыз, мынандай ғой әңгіме. Мен оны түсініп берейін. Отбасы кез келген ол бір комьюнити, қоғам, қалай деп айтсақ, социум. Қоғамдастық. Кез келген бір қоғамдастық болған сияқты, қоғамдастықтың бір біріккен кезде бір жамағаттың имамы болған сияқты, ол жерде өзінің бір лидері болады. Ол лидер явный адам болса жақсы. Әдетте мысалы ақсақал бір сөз жақсы. Әдетте олай болмайды. Ақсақалдың жеңгесі, әйелі там бір скрытый кардиналдар болады да. Ладно. Серый кардиналдар болады олар ше жаңағыдай. Болмаса үйдегі ең үлкен апамыз деген сияқты ғой, мамамыз, әкеміз, разница жоқ. Ол адамдарды енді ол кісінің логикасына қарайтын болсаң, ол кісінің логикасы негізі жаңағы инстинктивді әңгіме, ол чтобы осы қоғам біздің не болсын,
Осы орта безопасно. Не болсын, бірге болайық. Бірге болайықтың бір ғана шарты бар. Бәріміз, значит, бірдей болуымыз керек дейсіз ғой. Бірге боламыз, бірге, иә, ұқсас болуымыз керек. Кімде кім ұқсас болмайтын болса, ол жоқ ол жерге. Изгой. Иә, изгой. Мысалы үшін орыс әйелек білем десең, мысалы үшін, ол уже сен изгой боласың, там, білмеймін, шашыңды бояп келу, болмаса бір жаңа көрлікпен айналсам десең деген сияқты. То есть, сен өткенде сен өткенде сен басқаша адам болған кезде, сен не боласың? Сен бақылаудан шығып кетесің. Бақылаудан шығып кеткеннен кейін анау кісі өзінің авторитетіне атака болып сезінеді өзіше. Ну, атака болды, мен авторитетім дейді. И оны приходится десейді, оған жестко наказывать ету керек болады. Ол компанияның басшысы болса да разница жоқ, спортивный компанияның, команданың тренері болса да ешқандай айырмашылық жоқ. Отбасы тұрсын, бірақ бұл регламент жоқ өрді, бір жаман жерші. Бірақ схемалар болып отыр, көрінбейтін схемалар сонда да. Сонда ол отбасы сатып қалып отырса, да? Сондықтан отбасы бұл дамуға алып келмейді ешқашанда. Өйткені даму үшін бір адам ерекшелену керек қой. Ал ерекшеленген әрбір адам ол жерде жау. Енді мынандай нәрсе бар, ерекшеленудің бір ғана ол жерде құпталады, ол көтеріліп кету деген нәрсе. Ол жерде өткенде біз отбасы салық деген сияқты, бұл жерде налог на успех деген бар, да? То есть жетістік салығы бар. Сен де жетістікке жеткенге жетесің, сосын айтады анау, так, давай дейді, мынау ана, значит, Құлан мырза қазір шабат, ол оқиды, өседі, значит, Ескендір, Мейірбек, Қуаныш, сендер осыған көмектесіңдер дейді. Не үшін? Өйткені бұл кейін хат не болып кетсе, значит, менің үйім, үйленуім, оқуым осы кісі мойнына ілініп кетеді, да? Жоқ, схема сондай, да? То есть бұл өзгереді ғой, да? Жоқ, парадокс қандай, қара. Но бірақ бір құланның мойнына бәріміз отырғаннан гөрі, лучше анау отбасыда егер болса, так, Ескендір сен давай сен сейсін, Андрей сен давай сен дауым көр, Мейірбек бүйтіп көр деп ана ақсақал айтып көрсе, әрқайсымыз дамимыз, сонда не болады? Сонда біздің мына отбасымыз бай болады ғой. Иә. Түсініп па? Логика сондай да. Сондықтан да отбасылық қоғамдасу бірігудің да даму жоқ та, жатамайды, болмайды ол даму. Ол үшін педагог болу керек, ал педагог болатын болса ол жұмсақ, жұмсақ болса, значит, біреу оны шағып алған бір кобра отбасыдағышы, значит, ол авторитет болмайды. Қарап көріңдерші просто, кім отбасыда авторитет? Ең ренжігіш, елі болмаса қиналып жүрген адам, жасыл үлкен үшін бірақ ше, арасында оқыған, көрген адам өте редкий болады аналар ғой. Бірақ шүкір бар әуте. Е, бар, әрине бар, конечно, бар. Сондықтан да бәріне бірдей топырақ шашуға болмайды. Бұл енді примерно 90% немесе 70% надо будет 51% осында болса да біз көпшілік деп айтатын едік. Бірақ әрине бар жақсы отбасылар, бірақ сондықтан да қоғамдық отбасылық бірлестік адамды дамуға итермелемейді ме? Мен 2016 жылы жаңағы бизнес енді бастаған кезімде, 2016 курстарға бара бастағанда, сол кезде маған мынау курстардың андай ортасы қатты ұнады да. Сен келесің ана жерде, бәрінің сол жерде жиналғандардың барлығы мақсаты бір. Бәрі жаңағыдай интернет маркетингті үйренгісі келеді, ақша табуды қалай үйренгісі келіп жатқандар мысалышы. Және сен сол жерде болып жатқан қызық тақырыптарды басқа жерге барып айтсаң, класстастарың арасында, сен үшін прикол істейді. Обязательно. Туысқандарға барып айтсаң, сен ақшаның артынан қуып кеткенсің дейді. Мысалышы. Вот сол моментте маған шынымен бірге дамитын орта керек болды. Сөйтіп 2016 жылы капитал деген жаңағы өзіміздің әлеуметтік желіде белсенді болып жүрген, енді бастап отқан кәсіпкерлер бар кішігірім, сол жігіттермен бірге қосылып орта құрып көрейін дедім мен. Қалай болады екен, мүмкін орта құрсам. Өйткені енді біздің мектептен, садиктен, универден бірге өскен ортамыз бар да, оның барлығы білім үшін, яғни үлкен өмірге дайындау үшін. Бірақ бизнес үшін жасалынған ортам жоқ екен де менде. Ақша табу үшін, бизнес дамыту үшін. Сондықтан осы капитал деген құрып 4 жылдан бері әлі жақсы араласып келеміз. Сол орта маған шынымен өсіме өте қатты көмектескен. Мысалы, қазіргі мысалы екінші ортам бар, ол мына Шомбай бизнес клуб өзіміздің ше. Кәсіпкерлердің арасындағы. Енді қараңыздаршы, осы клуб бізге не береді мысалы? Сол клуб сізге не береді? Не қылып жүрсіз бұл ортада? Өйткені менен көп жастар сұрайды, Мерек мырза, сіздер осы орта орта дейсіздер дейді да мысалы ше. Бірақ сол ортаны түсіндіріп кетсек бүгін, қалай кіреміз ол ортаға, қалыптастыру керек па, тауып алу керек па? Маған бұрын не болса рұқсат болса, ескінің айтып жүрсіз, сіз үлкен адамға тек қана даму үшін орта керек деп қалай айтсаң айтыңызшы, қалай? Ол былай тұлғалық даму да, мысалы өзінің бір логикасы бар да. Біз өз бетімізбен, яғни бір ішкі құштарлықпен мамандардың айтуы бойынша 3 жасқа дейін ғана дами аламыз. Яғни 3 жасқа дейін біздің дамуымыз андай сыртқы фактор қатты қажет емес етеді да. Бұл өз бетімен, яғни жаратылысымен солай болсын. Бірақ 3 жастан кейін сол бір іштегі қасиет өше бастайды. Енді қазір ер жеткен адамға айталық, 18 плюс немесе 21 плюс адамға бізге дамудың жалғыз амалы орта. Ол орта қандай форматта болады, қандай масштабта болады бөлек емес, бірақ ортасыз өз бетімен дами алу. Енді мен айтамын, қараңыз, орта деген бар ғой, орта жоқ деп айтамыз, негізі ол өтірік, өйткені дос та орта ғой. Иә. Дос.
Әрине. Бізге керек орта жоқ. Вот сондан да, то есть жаңа айтқан сияқты, дост, сен ортаң оқып отса, кітап оқып отса, мен де кітап оқимын. Жаңа CRM істеп отса, мен CRM істеймін дегенсе, бұны керісінше істеп отырды. Олар ішіп отса, сен де ішесің. Олар шегіп отса, сен де шегесің. Олар да, білмеймін, суға пятницаға қуанып, мен де сонда бір неге түсіп қалғам. Сонда бір ортаға саған мәге аналар ғой, жұма намазға барған сияқты. Жұма күні кешке қарай бәрі көбісі банкте істейтіндер. Ішкенге мен андай көрген жоқпын ғой. Анай ішсіз көрген жоқпын бұрын емес. Неткен айтам да мен сенде білмеймін, мына түрлеріңмен неғып жүрдір. Білмеймін, прям маған бір қатты не көрінді, бір жабайы көрінді шығар мына нәрсеш. Бірақ аналар өте әдемі, бір-бірімен сыпайы. Қашымызда арасында бизнес процестер бар, ә, кәдімгі бәрі несімен, қанша жүйе, қанша төлеу керек екенін біледі, қанша жинау керек екенін, қай жаққа бару керек екенін біледі. Ең қызығы, егер сіз сол ортаға қосылмасаңыз, сіз изгой боласыз. Ана компанияда арасы қатты араласпайды сізбен. Яғни сен ертең сол компанияда көтерілуге былай айтқан кезде қиындау бола бастайды. Кедергі болады. Мына сияқты, мысалы, кез келген ортаның өзінің бір жаңа сіз айтып отқандай қалыптасқан бір стандарттары болады. Мысалы, өңкей таздың арасында жүрсең, сен шашың бар болса, сен изгойсың ғой бұл. Иә. Ол осындай бір сипаттармен сен изгой бола бересің де. Мынандай бір зат ойыма келіп отырды. Мысалы, ортаның рөлі қандай деген сұраққа жауап беретін болсақ, мысалы, бұрын бағана сіздер айтқандай, бір тірі қалу үшін басқа үшін деген қызық логика бар. Бірақ Маслоудың зерттеуі бар, Абрахам Маслоудың. Ол пирамидасы ма? Мен пирамида дегенде ана қажеттіліктер иерархиясы. Қателеспесем, жа адам мотивациясының теориясы деген кітапта қажеттіліктер иерархиясын құрған кезде бірінші нені қояды? Қауіпсіздік пе? Базаны қояды. Жоқ, бірінші базаны физиологиялық қажеттіліктер, мысалы, тамақ, киім, тақсынтағы деген сияқты. Екіншісі қағыстағы не ол? Не ол? Қанкерді ашып алайық, тағыстағы деген не ол? Енді жыныстық қатынас солай. Екінші кезеңге нені қояды? Екінші кезеңге бағана қауіпсіздікті қояды. Адам, яғни өзін қауіпсіз сезіну. Бұл енді база болып, екеуі база болып саналады. Үшінші сатыға нені қояды? Адамның бағанағы психологиялық әлеуметтік қажеттілігін, яғни ол өзінің бір ортаның мүшесі сезінуін. Бізде ол кішкентай кезімізден бар да, бір ортаның мүшесі сезінбесе, бір тиесілікті сезінбесе, біз қатты қиналамыз психологиялық. Айтсам болады ма? Қосып айтсаңшы бір зат. Енді қараңыз. Қазір қосам, сұрайын. Кейбір адамдар байқаймыз да, ана мысалы үшін жаңағы триатлон сияқты болады ғой. Болмаса бір шетелге не болады жаңағы путешественниктердің ше, олар ше байқаймын. Кішкене байрақ болады да. Жағдайы ше, енді абсолют тұрғыда емес, жағдайы жақсылар. Яғни олар осын жапқаннан кейін сондай болып жүр ғой, жаңағы сол қажеттілікті керек етіп жүр ғой. Бұл иерархия, біз осы жерде жаңағы Маслоудың осы қажеттіліктер иерархиясын пирамида ретінде қабылдағаннан кейін кішкене бізде дұрыс емес қабылдау болып қалатын сияқты. Мысалы, анау жабылғаннан кейін барып қана маған ғана көшем деген сияқты. А бірақ мысалы бағана бір ортаның мүшесі болу деген бізде кішкентай кезімізден қалыптасады. Мысалы, қазір балаларыңыздан байқасаңыздар, бір жарым жаста болуы мүмкін, дым қақпайды, бірақ бәрі күлсе күледі де ол бірге. Неге? Ол сол арқылы мен мына жердің мүшесімін деген сезімді алу үшін ғана да. Бізге ол қажеттілік өте маңызды. Кейін ересек кезінде де жабылмаса, біз үнемі соған ұмтылатын боламыз. Енді қызық қанаш, қазір суицидтан, мысалы, Қазақстанның өзінің көрсеткіштері мәз емес. Суицидті біз надан жасамаймыз ғой, қарным ашқаннан, киім тоқ болмағаннан, түгел болмағаннан. Суицидті неден жасайды? Дәл осы үшінші себептен жасайды да. Не үшін? Иә, енді қараңыз, сәйкесінше қоғам қабылдамаған ба? Иә, өзінің бір қоғамның бір ортаның мүшесі сезіне алмағандықтан. Енді қараңыз, онда дейді, бұны Саймон Синек айтады да, онда қазір иерархия өзгерген болып тұр ғой. Бұл қазір көп жастар үшін, мысалы, әсіресе біздер үшін тамақтан да, жаңағы қауіпсіздіктен де артық құндылық болып кетті да. Ортама. Мысалы, сен, иә, тамағың бар, үйің бар, басқа бар, бірақ сен ешқандай ортаның мүшесі сезінбесең, онда жаңағыдай жаман тағдырға шалдығың әбден мүмкін болып тұр. Яғни ортаның рөлі менің ойымша қазір бұрынғыдан әлдеқайда өзектірек та. Неге? Өйткені мынау сияқты қарым қатынасқа арналған технология бізді одан сайын алшақтатып жатыр да. Мысалы, маған көп ата-аналар жазады да, мысалы, баламды бір жақсы ортаға, сіздер сияқты ортаға қосқым келеді, мысалы деп ше. Яғни біздің қазіргі келесі мақсатымыз өзіміздің інілерімізге, мысалы, балаларымызға, яғни жақсы орталар қалыптастыруға көмектесуіміз керек қой. Яғни мысалы айталық, сіз балаңыздың мықты болғанын қалайсыз. Бірақ егер сен ол қазір оны ортаны дұрыс таңдап бере алмасаң, мысалы, иә, сонда ортаға ол ертең басқаша орта кіріп кетуі мүмкін ғой. Жаңағы сияқты жұманы жақсы көріп, жұма күні ішетіндер, жұма күні қыдыратындар деген сияқты. Мысалы үшін Айсұлтанды мен биыл мектепке берген кезде, мысалы үшін мен атын айтпай қояйын, бірақ 20 мың 30 мың доллар жылына оқуға төлейтін мектептерге бере алатын шамам болды да. Бірақ ана адамдар бүйтіп түрін қарадым да, қарадым да, ана айтпай мынандай болған қаламаймын, то есть андай шектеп тұрған жоқпын. Бірақ маған қалаған нәрсе мынандай болды. Қазақи кішкене тәрбие, кеше біздің айсұлтан орысша сөйлеген кезде көп адамдар айтады, сіздің балаңыз орыс мектебіне бармайды. Жоқ, Алматыда бұл городской балалардың бүкіл проблемасы сонда ғой. Бірақ қазақ тілінде одан кейін барып кішкене дәстүрлік, одан кейін барып неге кішкене бір діни контексттен қорықпайтын бір сондай бір мектеп іздедім да мен ше. Ол қарап отырсаң баға жағынан әлдеқайда арзан болды. Маған арзан деген нәрсе сапасыз деп ойлаймыз ғой. Мені кішкене қорқытты.
бірақ кейін зерттеп сол өзі сол неге келісімге бардым да, то есть мен балаларды ақшамен жарысатын, болмаса мен бүгін шофермен барып келдім, шоферім алып келді, болмаса барып шоферіне дөрек сөйлейтін, болмаса не дөрек сөйлейтін адамды мен қорқтым содан шы мен. Содан кейін барып соны ойымдадым да, мен осындай жаңа адам мектепке бердім. То есть бұл мектеп Қазақстандағы, Алматыдағы номер 1 емес, хотя номер 1-ға мен берілген шамам бірет ақшағынан, бірақ 4-ші, 5-ші, бірақ менің құндылықтарыма сәйкес келгенде емес, оған көндім да негізі, спокойно болуға. Қатты маңызды дұрыс. Мысалы, біз мынада ғой, өзіміздің ортамыз бар жаңағы, Шомбай бизнес клуб мысалыша. Бұл жерде біз бәріміз кітап оқитындар, мысалы, көбіміз мысалы сол қызғамыз, өзіміз дамытқанға мысалыша. Егер мысалы мен ойлаймын да, егер мысалы тренингке қызығатын, өзін дамытатын орта болмаса, мына орта маған қызықпайтын еді. Мысалыша. Яғни осы ортаға келген, кез келген адам қараңдаршы, кім бізде өзін дамытпайды? Сіз үнемі көремін мысалы әртүрлі тренинг кітаптар оқып отырасыз мысалыша. Құлан мырзаны көремін үнемі ізденісте, Қуаныш мырзаны несі бойынша. Яғни біз осы орта ғой, бірақ бұл заңдылықты бізге ешкім жазып берген жоқ қой. Сендер мінекей мына заң бойынша жүресіңдер деген сияқтышы. Яғни өзі қалыптасты да мысалыша. Тура сол сияқты. Бірақ мынау камераның артында отырған адам мысалыша, бізді көріп отырған адамның бірақ ондай ортасы жоқ. Болу мүмкін. Иә, жоқ, болу мүмкін да мысалыша. Ол мысалы элементарно әлі сол ортаға қалай кірерін өзін дамыта алмай жүрген, бірақ дамығысы келеді, бірақ осыны орта таппай жүр мысалы. Сондықтан мысалы, яғни ол қазір ортаны қалай табу керек бірінші сұрақ. Немесе ол өзі қалыптастыру керек пе сол қаладағы адамдармен бірге? Не істеу керек осындай жағдайда Ескендір мырза? Мен мына тұрғыдан қарау керек сияқты мысалы қарашы, біз жаңағы түрлі ортаны, отбасы болсын, әулет болсын, бизнес ортаны болсын бағалап отырмық қой. Бағалап жатқан кезде біз ана айсбергтің ұшын көріп тұрған сияқтымыз да. Сөйтіп мысалы айтамыз, мына орта там ақша табады. Мысалы жаңағы сіздерге де балаларым сіздің қасыңызға басыншы дегенде мына орта өтіріп жаңағы білімге құштар, мына орта кітап оқиды деген сияқты, немесе мына орта үздік деген сияқты бір критерийлермен бағалап жатқан сияқтымыз да. Бірақ мамандарға сүйенсек те, мысалы ортаның құрылу принциптері қандай, олар бұл қағидалармен құралмайды екен да. Яғни мысалы біз отбасын құрған кезде де андай құрмаймыз ғой, біз ең үздік осы жарыстан ұтқан адаммен отбасын құрамын демейміз ғой. Кейбіреулер бар сондай ұмтылатын. Түсінің мынандай да, мысалы менің досым, не үшін мен осы кісімен жан доспын, өйткені бұл басқа достардың ішіндегі ең үздігі демейміз ғой. Дұрыс па? Тура сол сияқты мысалы әулетте де андай да, біз андай бір осындай критериймен іріктемейміз да, ол жерде бір ақ критерий бар екен, ол ортақтық, яғни бір ұқсастық сипаты. Бізде бір зат ортақ болады, бағана сіздер айтқандай тегіміз ортақ деген зат, иә? Тегіміз ортақ, бір әрекетіміз ортақ. Енді қараңыз, енді осы ортақтықтың негізінде орта құрылады, мейлі қандай болсын. Бір жерден шыққан болуымыз мүмкін, мен білмеймін де, әртүрлі болуы мүмкін. Енді осы ортақтықтың деңгейлері бар екен да. Бұны жаңағы Дилтстың логикалық деңгейлер пирамидасы жақсы ашатын сияқты да. Не істедім, кіммін деген ма? Иә, мысалы қараңыз, орта бар. Енді что мы имеем ғой, откуда это все появилось. То есть бұл қайдан шықты? Оның ортақтықтың деңгейі, бірінші деңгейі ол айталық әрекет деңгейінде да. Яғни біздің бағана кітап оқу, ақша табу сияқты, немесе жаңағы білмеймін тағы шылым шегу сияқты әрекеттеріміз ортақ болғаннан кейін біз сол бірінші деңгейде андай бір орта құрыла бастайды. Бұл мысалы сыныптастар бірге сабақ оқиды. Немесе бір жерде жұмыс істейтін, жаңа бірге сату бөлімінде күнде продажа жасайтын әріптестер. Олар да орта ғой, бірақ амал деңгейіндегі ортақ не де орта. Екінші амалдан туындаған орта. Не, амалдары ортақ болғаннан кейін, амалдары ұқсас болғаннан кейін. Енді екіншісі қандай? Ол қабілеттік деңгейі де. Яғни олардың сол амалдың негізінде қалыптасқан қабілеттік деңгейлеріне бірігу. Бұл енді бағана мысалы әріптестердің ішінде бір гильдиялар құрылуы мүмкін да, бір шығармашылық топтар құрылатын кездерде. Тура бағана сыныптастардың ішінен бір ана компашкілер құрыла бастайды ғой, ішіне бір жақын араласатын достардың құрылуы. Қараңыз, тура сол отбасы болуы мүмкін, бірақ келесі бір деңгейде да, ана қабілет деңгейінде. Үшінші деңгейі бар, ол құндылықтық деңгейі. Яғни бұлар құндылық деңгейде сенімдер ортақ болған кезде бұлар мүлдем басқа деңгейге өтеді да. Яғни бұлардың сенімдері ортақ. Алаш орда деген сияқты, алаш орда сол деңгейде. Осы жерден бір мынандай көшпенділер бар ғой, Ілияс Есенберлин трилогиясында. Сол жерде мынандай бір қызық идеология бар сияқты қараңызшы. Бәрі жүрді, әркім әртүрлі әрекет істеп жүр. Сосын жоңғар шапқыншылығы келді, бұлар жоңғарға қарсы күреседі. Не істеді? Амал деңгейінде ортақтық пайда болды. Яғни орта пайда болды. Жау пайда болды. Иә, жау пайда болды. Жау автоматтан біріктіреді енді. Екіншісі, бұлардың сол жауға қарсы та мысалы соғыс өнерінде садақшылар бар, найзашылар бар, жеке шығатын батырлар бар деген сияқты гильдиялар қалыптасты да, қабілет деңгейінде ортақтықтар пайда болды. Яғни хандықтар, жүздер, жаңа тайпалар бірге бастады деген сияқты. Сөйтіп бұларда енді білмеймін, қазақ елінің тұтастығын сақтап қалу деген бір жаңа идеялар пайда болды. Құндылық пайда болды. Сөйтіп де бұлар құндылық деңгейіне көтерілді да. Енді қараш, бұндай ортақтық, бұндай орта, яғни осы деңгейдің үшеуіне де сәйкес, бұл
кез келген андай кризиске төтөп беретин сыякта туракты болот. Энди ошол жерде аңыраакка шайкасы бар да. Андай бир аш кейс ташат сыякта. Не болду? Аңыраакка шайкасында энди жана кимдерди жоңгорларды аңыратып кууда согуш нүктөсүн коюу шансы бар эле. Бирок сол үлкен орданы башкарган Болот хан кайтып кетти. Сүйтүп хан ретине Абылкайыр энди бүкүл аскердин башчысы ретинде президент деп айтты. Бирок ол кайтасыпсым Жанбектин Тоқалынан туғаннан кейін, хан ереже бойынша бәйбішеден туған ғана хан болу керек. Сөйтіп Болаттың Әбілмәмбет жаңа баласы хан болады да. Сөйтіп мына жақтан Сәмеке хан ренжіп қалады, әскерін алып кетіп қалады, Әбілқайыр хан да ренжіп қалады. Біз ана құндылық деңгейіне не істедік? Қайтадан әрекет амал деңгейіне түсіп кеттік, тарап кеттік, жоңғар жеңілмеді, артына қайтадан таяқ жедік та. Мен мейлі ол отбасы болсын, мейлі ол ұжым болсын, мейлі жұмыс болсын, мейлі сыныптастар болсын, достар болсын, біз осы үш деңгейде көтерілу керек сияқтымыз да. Егер бізде мысалғанша ана құндылық деңгейінде бизнеста да болсын. Біз ақшаны тауып отырық, амалымыз ортақ. Қабілетіміз ортақ. Мысалы, біз сатуды мықты ұйымдастыра аламыз, немесе бір упаковканы күш жасаймыз. Енді мен жақ құндылық деңгейіне жетсек, осының бәрін біз не үшін істеп отырмыз, мысалы, да? Қандай сеніммен істеп отырмыз? Мен ойымша ондай орталар ана сапалы болады деген сияқты. Мысалы, капиталдың көзімен сыртынан бақылаймын ғой. Сіздер интуитивті деңгейде осы үш сатыдан өтіп қойғансыздар да? Біз ана сырттан бақылаған кезде көрініп тұрады сатылар, бірақ іштей оны байқамайды, көрінбейді. Бірақ қаншама орталар отбасы болсын, әулет болсын, осы қарапайым. Иә, 3 сатын өтпей жетпей жатыр да мына жерде ше. Мысалы, қашан бізде мысалы, бірінші пидикке барады. Сол бітеді ма, не? Иә, иә. Мысалы, қараш, бұл жерде егер біз амал деңгейінде ортақтықта жүрсек, амалды алып тастасам, мысалы, мектеп бітті, сыныптастар бітті, жұмыстан кеттің, бұл қарым-қатынас сол жерде үзіледі. Орта тоқтайды. Курс бітті, тарайсың. Бір-біріне сенбейсің. Мысалы, менде сондай болды ғой. Сол кезде, өткенде мен ол кезде курстар қазақ тілінде вообще жоқ еді. Мен бастаған кезде 2012 жылдары курстар бастадық қой, сол кезде. Болмайтын, и мен ең қиыны оңтүстіктің жігіті болғаннан кейін орысшадан проблема ғой. Ана жерде бөлісе алмаймын. Ойымнан еркін шығара алмаймын. Иә, айта алмаймын. И маған очередь келген кезде, я согласен со всеми деп өткізіп жібере беремін. Очередьші, я тоже так считаю, дейсің. Тос айтқан сияқты. Иә, тос айтқан сияқты ғой. И сол проблемадан кейін мен сол кезде армандадым да, бәлен бір орта болса ғой, үстіп ойымызды маркетинг туралы сөйлесе алатын, жаңағы кітаптар талқылай алатын, бизнес туралы талқылай алатын деп. И сөйтіп мен уже қасымда қызығып жүрген екі жігіт тарттым. Сөйтіп әлеуметтік желіде кім белсенді болып жүр осы тақырыптарды, солар шақырып алдық та, мысалы. Сөйтіп қозғалып кеткен болды да. Былай қарасаң енді ондай бізде ол кезде жаңағыдай дилдің несі болған жоқ, мысалы да. Иерархиясы дұрыс көрсететіндей. Ал мысалы енді қазір бізде сұрақ бар. Ол келіп жатыр. Сіз енді екі ортада да басында барсыз. Біреуі капитал басында сіз құрған клуб. Ал екінші нашам бизнес клуб несі бар. Мен құрдым айтпай қой, бірақ біз сіз бұл жерде басқан кезде енді анандай сияқты емессіз ғой. Иә. Иә, айырмашылық қандай? Басқа рөл атқарады. Иә, басқа рөл атқарады. Айырмашылығы қандай? Енді бұл жерде мысалы мен Шомбай бизнес клубпен бірге бұл көбінесе жұмыс аясында құралды ғой, мысалышы. Ол жерде енді стартаптардың уровені болды да, мысалышы. Ал мына жердегі біздің жаңағы балалардікі бұл жақта әртүрлі бар ғой бұл жерде ше. Тек қана кәсіпкерлер емес та, Шомбай бизнес клубташы, мысалышы. Бір саласында ғылыми жағынан мықтысы бар, біреуі жаңа инфобизнес, біреуісі бар, біреуі басқа жақтан деген сияқты. Сондықтан екеуінің айырмашылығы да екі түрлі. Бірінші мына жақ үлкендігі, а мына жақ әлі енді қалыптасып келе жатқан кәсіпкерлер да, мысалы. Баса айтқаныңыздан келіп отыр ғой, сіз айттыңыз ғой, еле сен ортаны өзің қолмен жайсың, болмаса сен бір ортаға қосасың. Сіз айтқан сол, сіз екеуі де бар ғой деп. А мына жақтан өзім қалыптастырған, а мына жақта қосылған деген ортаға. Айырмашылығы қандай деймін да, соның үшін мынау қайсы жеңіл ауыр елік қандай дегенім ғой. Жоқ, мысалы мына жерде мысалы болғаннан кейін енді бұл жақта мысалы Шомбай бизнес клубта енді менің мықтылар бар да, мысалышы. Бірақ осы жағынан қызық та, мысалы мен қайда бара жатқаным өсумен қызық. Бірақ мына орта менің қазіргі не істеп жүрген басқаларға сол үйренген нәрсемді өткенде айтып едік қой, мысалышы. Сен ана алатын жерің бар, өзіңнің жаңағы капитал тең болып тұр, анау плюс болып тұр деген сияқты. Иә, анау мен үлкен болып тұр, мынау тең болып тұр деген сияқты ғой, сол деңгейде да. Өзінің несі бар, плюсі бар. Иә, иә, иә. Мысалы мен осы мысалы қазір диджитал эксперт, ол да бір орта ретінде, мысалы қазір минус орта да. Иә, иә. Оны бересің, иә. Ол жерде уже бере аласың. Мен айтайын ба, мына нәрсені айтқым келеді да. Жалпы мынау араласуға байланысты негізі мына алкоголь, ішімдік, там кальян болмаса білмеймін, жаңағы қаңғырулар ше, вечеринка адамды негізі мойындау керек, қатты жақындатады ше негізі. Иә. Қатты жақындатады, и анау бір мақал ұмытып қалып беремін, айласы бардың біресі, біресі деп жатады ғой бір. Ана бір өзінің косягі бірдей болмаса, минус бірдей болғаннан кейін бір бірін жабады. Анау бір жаңағыдай болады ғой, бір темекі шегетіндердің бірнәрсе жаңағы насып ататын адамдардың бір комьюнитилері четкий болады да, бір біріне жаңағы таңқалатынбыз, жаңағы колледж жүргенде андай болатын. Мысалы үшін біз дайындықта оқып жүретін болсақ, үшіншімен кәдімгі сөйлесу қиын болатын, бірақ ана кімдер жаңағы насып ататындар жаңағы өздерінің тық болатын жерлері бар, өзінің бір связьлары бар, беріп кететін. Иә, то есть негізі кәдімгідей күнде үшінші курс баласымен араласамайтын болсаң, бірақ
насип ататындар араласа берді, ол жерде жоқ. Ну соответственно, онда деңгейі төмендеу ғана аңыз, мойындау керек оны ше. Мен бір нәрсе айтқым келіп тұр. Қараңызшы, мынау орта дегенде, қазір орта жоқ дегенге мен келіспеймін де. Қазір қазақтар әйтеуір бит-бит жиналады, әйтеуір өздерінің орталары бар да. Көбінесе ең бірінші кедергі болған жаңағы орысша. Өйткені мен есімде ең бірінші Instagram бастаған кезде сен постты орысша жазасың. Сосын мен прям сізді көрдім де. Instagram көрдім. Сіз қазақша кәдімгідей там сайрап отырсыз. Айтып отырсыз там посттарыңыз қазақша. И вроде адамдар жазылып отыр. И мен кайфат еттім жаңағы сіздің неге тренингтерге бардым, көрдім. Маған қатты қызық болды да сол. Енді мына адамдар қазір сондай орталарға бар, бірақ адамның өзінде сияқты проблема. Жаңағы Мейірбек мырза айтқан сияқты, анау айтасыздар ғой, Америкада біреуге сөйлеп келген кезде там олар контактқа бара береді бір-бірімен. Нетворкинг жақсы дамыған, бір-бірімен сөйлесе береді. Біздің қазақ бүйтіп отыратын, өзім сияқты, мен өзімде болады, ол бар ол проблема, әлі де бар. Мен мысалы қазір бір адаммен бірінші контактты ұстау маған қиын. Ол мына орта маған осы ортада кейіннен кейін мен бағаладым, өйткені маған көп адам жазды, там Құлан мырза, там бұл ортаға қалай келесіздер деп. Ал мен бұл ортаға там бұлай болады деп ойлаған жоқпын мен. Бұл случайно солай болып қалды. Мен ортаның табу барысында адам ол өзінің айнасын табатын сияқты да. Сен өзің қандайсың, сондай адам табатын сияқтысың. А бірақ ортаға келмеу себебім ішіндегі жаңағы эго ұстайды. Андай қара, мәке, біріншісі контакт құра алмайды. Да бір кішігірім медиа перед алайықшы. Бір не болып отыр, айтақ, бір тренинг болып отыр, и ведущий бар дейді. Сен бірінші контакт құра алмайсың ғой. Енді контакт құрғызсың, ана жақтан келу керек қой. Бірақ жаңағы ведущий келіп сені танысса, тағы таныспай қоясың ғой. То есть қара, өзің контакт құра алмайсың. Сенімен контакт құрып отырса, сен де құрғың келмейді. Сонымен барасың да, барып құдайға барып қайтасың ғой. Хорошо, қонжы мырза, бұны давайте мен эго демейін. Мен бұны былай айтайын, интроверт деймін. Мен сондай ұялшақты. Иә, ұялшақтық. Эго жоқ, мен негізі араласқым келеді, бірақ мен ұялып тұрмын. Мен, может, мен өзімнің социальный статусымнан ұялып тұрмын. Өйткені мен мектепте оқыған кезде мен өңкей байдың балаларымен оқыдым. Мен жағдайым ондай болған жоқ. Мен шынымен аналардың үйіне туған күнге барған кезде мен ұялатынмын. Өйткені сенің жағдайың ондай емес. Мен өзімді недостоймын деп па ойлайтынмын солай. Екінші мешать ететін зат бұл бірінші орысша. Иә, бірінші орысша, екінші контакт құрамау, социальный статусың. Немесе жаңағындай білім жетіспейді, ол там ана адамды бүйтіп ойлап қаласың. Мысалы мен де сөйтіп ойлап қаламын, елдің бәрі де сіз де сөйтіп ойлайтын шығар, Қуаныш мырза өзінше деп. Хотя мен сізге бардым, бірінші білмеймін ол кезде қалай ойланды. Тәкаппар деп айтады. Тәкаппар деп айтады. Келіспей қойды менімен дейді. Бірақ мен Қуаныш мырзаға бардым, біледі осылай тура ұстап алған, кеттік шай ішеміз дейді маған. Мен анау бірақ билетімді сұрады сол кезде. Мен айтады, билетің қандай дейді, мен стандарт деймін ғой, сөйтсем. Ұялып кеттім де сол моментте стандарт. Өйткені сол моментте менің билетім VIP болғанда мен Қуаныш мырзамен шай ішетін едім да. Жоқ, мынандай болды ғой, үміт тұрды ғой, қарадым ғой мен. Ладно дедім. Мен жаңағы не қылды да. Сол үшін ақшасы бар ғой, білемін ғой мен осы көзде. Мысалы мына нәрсе бар да, біз алдын жаңағы Құлан мырза ең алғаш біздің шетелге шыққан кезде, есіңде ме, Сочиға барды, ары қарай неге барды, сонымен бизнес классқа самолет алатын кезде Құлан мырза мен де бизнес классқа аламын деп анау алғаш рет, есіңде ме? Бірақ біз біліп тұрмыз да, Құлан мырза әлі ешқашан бизнес классқа ұшып көрмеген. Мысалы да ол қымбат екен, мысалы да соған қарамастан, егер ортада басқалар, мысалы сіз, мысалы біз, егер бизнес классқа ұшпасақ, сіз точно оны ұшпайтын едіңіз да. Яғни сіз ешқашан келесі деңгейге көтерілу сізде ойда да болмайтын еді. Яғни сен мысалы ортамен бірге өсу әрқашан жеңіл да. Мен айтып отқан жоқпын, мысалы сен бәріңе қазір жүгіріп бардыңдар да, қазір орта қайда деп асығыңдар деп отқан жоқпын да. Бірақ ортаның несін түсініп алайықшы, бұл ортаның беретін мақсаты бірге жүрген кезде, жаңағы бірлесе жүрген кезде жол жеңіл болады да. Басқалардан көріп тез үйренесің, қасындағыдан уже анандай да. Қазір жүріп бара жатып қалай жүріп бара жатқанын көре аласың да, қалай әрекеттер, қалай амал жасап жатқанын байқайсың. Соның арқасында сен жай жай норманы көтересің. Мысалы курсқа барып екі айда сен мысалы нәтиже көрсетпесең, иә, бірақ ортамен жүріп ары қарай бірге алып кету мүмкіндігі жоғары да. Мен бір нәрсе қосайыншы, болды бір проблема болуы мүмкін да. Тағы да неге алып келемін, психологқа алып келемін. Бұл тағы мені таныс психологқа. Иә, сізде таныс психолог бар. Психолог хабарласын десе. Бұл ортамен араласа алмауының себебі бұл жас кезіндегі травмалардан да болуы мүмкін адамның ше. Яғни бірінші контакт құра алмайсың. Ол мүмкін емес қой, ол содан ғой. Иә, содан. Бірінші контакт құра алмайсың. Егер де сіздің шынымен ортаға сіңісіп кетуіңіз немесе ортамен сөйлесе алмауыңыз қиын болатын болса, тоже психологқа барып көрген жөн. Иә, психолог
Көпшілік шешім сияқты көрінеді ғой, бірақ мынандай затты қараңыз. Жоқ, шешім ғой. Үйткені бұл бала кезінде оны жауап тастаған, ол контактқа бара алмайды. Мүмкін ол жердегі бір там 1-2 сеанс шешіп беретін шығар. Ол сол арқылы дамитын шығар. Мынандай зат қоймай берейік, қараңыз мысалы. Бұл жерде бағана ұқсастық деген ұғымға қайтып келсек те, мысалы, мына жерде Қуаныш мырзалар бір орта. Бизнес класспен шығып отыр. Сіз ол ортаға сай келмей қалған болып тұрсыз, ана бизнес класс жоқ. Яғни ұқсастық осы жерде көбейген сайын андай жаңа мәкен айтпақшы, мотиватор ретінде, стимулятор ретінде жұмыс істеуі мүмкін, яғни сен деңгейіңді өсіресің. Бірақ ол ұқсастықтың саны өте көп болып кетсе, сен ортадан қашып кетесің. Тура сол сияқты маған сіздің ұқсастық қалай? Ұқсастық емес заттар көп болып кетсе, мысалы, бұл кісілер бизнес класспен шығады, сен бизнес класспен шықпайсың, бұл кісілер басқа қонақ үйде жатады, басқа деңгейде жататын. Сол сияқты ұқсас емес заттар көбейіп кетсе, сен ортадан ассалам кетіп қаласың да. Ол итак сондай болып отыр ғой. Иә, енді соңнан қараңыз. Немесе тура бұл дәл осы ұқсастық қамтылудың кері тұстары да бар да, деңгейді өсіреді, үй түсіреді. Мысалы, бағанағыдай, сіз келесіз, бәрі шылым шегеді. Немесе бәрі жаңа білмеймін, тағы басқа әрекет істейді. Сіз қайтадан ұқсастықтың гәбін жабу үшін не істейсіз? Аналарды қайталай бастайсыз әрекетті. Бұл психологияның екі ұшы бар сияқты да. Мен қараңыз, мысалы, сіз бағана сыныптастарыңыздың кейсімен. Сіз сыныптастарыңызбен отырсыз, сіздер бір мектепте оқып жатырсыздар. Ұқсастық бар да? Норма. Бірақ үйлеріне бардыңыз, болды, ұқсастық жоқ та, өзгерді да. Олардың үйі басқа, киімі басқа, тамағы басқа. Ол ана дискомфорт тудыра бастайды. Осы жерде адам өзгеретін сияқты. Мен мысалы, ол да жақсы ғой. Жоқ, бұл кері әсер де болуы мүмкін. Мысалы, бағана мен event network алып көрейік. Сіз бардыңыз, ән жерде тұрсыз. Сіз неге қорқып тұрсыз танысуға? Енді жаңа психологиялық мәселеден, травмадан бөлек, сіз бүйтіп ойлап тұрсыз ғой, мысалы, өзіңізді аналарға еш ұқсатамай тұрсыз да? Әрине. Енді қараңыз, мынандай зат болса, сол жердегінің бәрі сіз сияқты қорқып тұр десе, ұқсастық берсе сізге. Сіз оңай барып танысасыз ғой. Яғни ұқсастық не істеді? Ортаны біріктіре бастады да, амалдық тұрғыдан. Маған білесіз, қандай мынандай лайфхак болды маған істеген кезде, өзім не қылмай тұрған кезде, болмай тұратын болса, мысалы, Америкаға барғанда ойлаймын, Американы не қазақ қой. Мен ана адам бар ғой, бүйтіп андай болады, андай бір не бар, техника бар. Қараймын, ана адам түріне қараймын. Я түріне оны андай кәдімгі адам ретінде түрінде шығады, бүйтіп көзіне, несіне, кейде ана несіне бағана бармай тұрған адамда кейде ана қыздар болатын болса, макияждары дұрыс емес болып тұрады, уже ана пендешілігін көресің ғой, анашы бүйтіп ана шашы не болып тұрады, ана қара киімдері, аяқ киімі ескі болма, анау кәдімгідей уже адам ретінде болады да, сосын барып контакт құруға болады, қатты әсер етеді маған бұрын, болса ана жібі шығып тұрса да бар ғой, келіссөз ана балалардың качелесі бар ғой, келіссөздерде осының качеле дейді да, мысалы сен бізде жаңағы сіздер айтып отқан травмадан мынандай болуы мүмкін да, качеледе ол жоғары тұрады, мен төмен тұрамын да, менде қорқыныштан. И жаңағыдай түрлі менің мықты қымбат киімім, мықты машинеммен немесе оның жаңағыдай кемшіліктерімен качеледен теңестіремін да миымды. Сүннен ғана мен одан жоқ, бұл техника жақсы жұмыс істейді негізі. Жаңағы сіз сияқты ма? Бір зат айтып көрейінші, осы жерде кейін сөзі нормально. Бағана сіздің негізгі келісіміңіз қандай мырза, қараңызшы, біз дамушы орта, жарайды ол егер сен жаңағыдай басқа ортаға барсаң, түсінемін. Басқа жағынан дамитын ортада. А егер біз жаңағыдай өсем, дамыйм, көбірек ақша табам, бизнес үйренем деген орта кезде дискомфорт ол нормально ғой көп адам үшін. Мен бір наоборот, маған мысалы барып, мен әлсіздердің ортасында болғаннан гөрі мықтылардың ортасында, бірақ соңда болған жақсы да маған. Мен бір кейс айтасам, маған сол өсуге мүмкіндік береді да. Ал егер мысалы мен басқа жерге барып, ең солардың ана ортада, бірақ әлсіздердің арасында мықты болып тұрғаннан гөрі маған екінші ортада болған жақсы да. Сол кезде мен өсе алатын сөз афоризм бар ғой. Қойлардың арасында арыстан болғаннан гөрі дейді. Арыстанның арасында қой болған жақсы деген грубо говоря. Мен жет бір зат болған оқиғаны айтып берейінші. Тура осыған. Айтып мырзаға. Сезіп тұрмын қайсы екенін айта бер давай. Біз 2020-да ма 19-да машина кетіп барасыздар. Жоқ, Еуропаға бардық. Машина кетіп барса айтып. Еуропаға. Сезіп тұрмын. Сонда Қуаныш мырзаның шәкірті бар, Берік мырза дейтін. Енді өзі айына где-то 3 миллиондай тауып жүретін жігіт. Сөйтіп біз соответственно уже Қуан бизнес класқа үйреніп алған, уже дайын баратыр Европаға ақшасы. Ибрагимша сөйлеген беге? Неге ақшасын дайындап баратыр. Сосын Берік мырза сол уақытта шынымен біз сияқты жүрді барлығын. Ей, ана кісі осы Қазақстанға біз араладық, ақшаны жараттық. Ойланшы, біз даже там стадионға билет алған кезде Қуаныш мырзалар 250 мың теңгеге билет алып отыр ғой. VIP-қа, ойлаңызшы, VIP-қа. Сонда ана кісі, анау Берік айтады, оны мен сезіп тұрмын, анау уже ақшалары кішкене бітіп жатыр, бірақ айтады, мен де аламын дейді. Анау Қазақстанға прям келді даже, даже минуспен келді ғой, бір жақтан алды. Содан кейін ол кісі келді Қазақстанға, үш ай ма, төрт ай ма жоқ болып кетті. Уайымдады ма, анау бұрын жоқ болып кетті ана кісі, кәдімгі жоқ болып кетті. Бірақ жақында келді, ана кісі уже жетіп алған, кәдімгі табатын ақшасы уже там 7-8 миллионға жеткен, сондай да.
Ал сиздин айткан сөзүңүздө, я, артта боласың, өзүңдү сорлу сезинесиң, бирок какой-то время сен жетип алган жаксың. Мен жатып калганзыр. А жетпесең, ну, слабак болсоң. Багана когнитивный искажение. Кезинде кемелер зардапка ушурайт, сууга батат. Адамдар да суудан жага дельфиндер алып чыгат. Сонун адамдар кандай сабак түйөдү? Дельфин акылда саналы экен деген жакчы. Согон да ошону көтөрүп жатасың. Ошибка выжиш. Я, а бирок идея неде? Галымдар айтат да, мүмкүн дельфин адам менен жай ойнаган чыгар дейт. Доп сыякты. Жай гана бир адамдар жага кетти, бир адамдар ары кара кетти. Ары кара кеткен адамдар тууралуу дерек бизде жок болгондуктан, биз наган гана карап ошол чечим кабылдай албайбыз да. Мисалыңыз, баганагы дискомфорт анан кисиге буз болду. Шүкүр позитив таасир эткен болуп тур да төпүндө. Бирок ал кисиге дискомфорт позитив таасир эткенде экен деп, дискомфортту жалгыз курал ретинде алмайбыз го. Дискомфорт адамдын психикасын сындырып жиберген. Канчама адамды кризистен чыгармай, одан сайын кадап жибергендер де бар да. Биз ошону эскерүүбүз керек. Мисалы, басы айтканда дискомфорт в меру болуу керек да. Караңызчы, энди мына суроого келе жатып го биз. Орто калай өзгөрөт? Немесе ортаны калай мен дамытам? Баганагы Дилтсин пирамидасы. Дамытууда кыйын сыякты. Караңыз ага, Дилтсин пирамидасын кайтадан алайык. Мисалы, баганагы кисиде болсун, сизде болсун, трансформация кашан өзгөрдү? Ошо суроого келет болсок, э, мисалы, то есть ортага катышты көз караштар. Немесе орто коёт норма. Бизде биз баганагы ортабыз бар, бир стейтин аракетибиз бар, ким менен араласатыбыз бар. Сонун негизинде биздин жа стейтин аракеттерибиз бар, баганы кабилетибиз бар, сүнгү сенимдерибиз бар, кундулуктарыбыз бар, э? Энди ошо пирамиданын басында маңызды бир нүктө бар, ал идентификация деп аталат да. Мен киммин деген сурак. Мисалы, сиздер, я, сиздер бул жерде Кулан Мырзага немесе сиздер багына ана кисиге ортаны ауыстырган жоксуздар го. Сиздер багына мен киммин деген суракты күмөнгө келтирдиңиздер да. Ал ойлона баштады да, чын мен киммин депчи. Секесинче, ал пирамида кери курула баштайт ошол жерде. Бул жерде миссия деген эңме бар. Ошол жерде биздин алдыңгы тақырыпта көтөргөн ментерибиз бар да. Сол сиздер ментер ретинде ананын сурагын күмөнгө келтиресиздер да. То есть ал ошо убакка чейин истеген аракетине негизинде өзүнүн бир басына картинасы бар да, идентификациясы. Мен мынамын деген. Сиздер алдыңыздар сонун бытышын чыгарып жибердиңиздер да. И ошо жерде ал астына пирамиданы өзгөртө баштайт да. И ошо кезде ал бурунку ортосу менен араласа албай калат. Ошо кезде ал кыйналатын болот. Ошо кезде ал мына жаңы ортого көчөт да байышкан кезде. Биздин дагамыз туура эмеске постоянно ороо мен кеде болот анау. Кеде болот Мейрик мырза өзүбүз эле касымызда бирге болгондон кийин менде кимде дагамы кулан бар. Андай болот. Солордун бузган жакшы көрөм бар го. Ана барат. Мен билем да примерно басында кандай картинка болот. Газ калай кубат айтса биз матчты бармай койсок тишкен басымда кесе алмайбыз го. Биз ноу камптын вибине барган адамбыз го. Катты көрмөй жүргөн жер эмес го. Бирок ана жерде мен ана нерсе мына купе кітабын негизи көп адам окумай жок кошекен окуса бар го. Ошо сорлугун сезинген сат деген бар го. Мен жанагындай кыскача айтканбыз го. Анан адам блин осуп аткан истеп аткан нерсем ал нормалдуу деп ойлоп жүргөн го. Түккө турмайтынын сезет да. Одан кийин катты атат болчу. Бирок менде да эскендер карас. Ментер болсо. 100% атат менде. Кертекпен болмаган. Жок, сол үчүн мына ой Искендер мырза. Мен да бул көрбөсүн да. Кыйналсаң да, кыйналсаң да, сол ортада калчу дейм да. Түшүнүсүңбү? Сол ортада арыз болсо, я, сол ортада калууга тырышсаң, сол жерден ментор табасың, одан кайта талпынып болсун, ана адамдан сурап болсун, сүгүлсүн, ашыласың. Блин, бирок карашы, эң оңой жол. Мен да андай болгон тагы да барам да, болмай жатама. Мен примерно карайм. Примерно эң өзүмө деңгээ алардын төмөн, өзүмө жакын, бир жогору барам айтам. Как анес айтам, барам. Өткөндө бардым. Мен ороламын. Эч жакнаттын көрсөч, ага, осындай болду өткөндө өзүм жаман сезинип кеттим. Анау дейм, анау жарайт ал бәрінде болот дейді, анау саған автоматически ментор болып кетеді саған бар ғой. Вот ментор деп қарашы жоқ. Енді осы жерде қараңызшы, егер бағана үстіндегі точка мен кері пирамида жоқ мына жақта, ментор миссия жоқ та. Құлан мырза тура осы кейсті немесе жаңағы бәленбайға билет алғанда сіздердің кейстеріңізді стористан немесе осындай бір эфирден байқады да, йо, мен өзімді кім сезініп жүрмін деген әрекетпен алып бастайтын болса, дискомфортты осылай тудыратын болса, онда ол қатал ықтималдылық артық болады да. Орта деп отырмық, орта деп отырмық. Сіздерде бұл әлі ортаға сіңген жоқ қой, сіздерде жай ғана қарым қатынас бар да. Ол бір бағана плюстық қана ортақ, ортаның бір элементі ғана да. Ол мысалы осы жерде теңесіп кіруіне ментор болмаса қиын да осы. Енді жаңағы айтамын да, бұл жердегі лайфхак бар, өте оңай. Сенде сондай сезім болып тұр ма? Негіз бар ғой, сорлылық сезінген сәт керемет нәрсе деп айтамыз ғой. Бірақ оған действительно бар ғой, біреуге сен барып айтпайынша өзің жібересің сен. Білмеймін, әйелің егер саған нормальный өңік болатын болса, әйеліңе айт. Болмаса білмеймін, әдетте сенен бір қолдау көрсетінші. Или болмаса ортада айтмын жаңағы техника, мықты техника. Ең саған жақын тауып аласың, любой араласып жүрген. Разница, сен темекі шексең, ол темекі шегенде соған барып айт. Білмеймін, какой-то ұқсастығың бар адам айтасың да, ашыласың как есіші. Болды. Ашылама жатсаң жаңағы мен таныс психолог болғандар бұл проблема. Мысалы мынандай ғой, мектепке түскен кезде, универге барған кезде адамда үнемі жаңа неге өткен сайын шоковый состояние басталады. Yeah. Психологиядан әдемі түсіндіреді. Әр кезеңде басында сен қандай сезінесің, екі айдан кейін қандай сезінесің мысалышы. Адаптация. Адаптация кезең басталады мысалышы. Дәл сол сияқты жаңадан келіп отқан адамға любой адаптация кезең керек. Оны түсініп отырмыз мысалышы. Жаңағы Берік мырза болсын, өзіміз де бір жаңа ортаға барған кезінде. Бірақ сол адам сол адаптация кезеңінің арқасында ол өседі ғой келесі деңгейге. Біз үнемі сондайға мына кәсіпкерлер ақша табам деген адамдар сондай үнемі өмір осындай кезеңде бұл негізі бізші.
Biz ол орта біз тәрбиелемесе, біз өмір басқаша ұрады да, несімен. Трансформация кезінде шыдамай қаламын. Иә. Егер ол осында жерде піспесе, ол қай уақытта піседі? Ана құрттың көбелек айналатын кезде сыпатын бір ғой. Әдемі бір сурет бар еді ғой, типа лағандай болады ғой. Сен өзің ситуацияң бар. Сендегі ең жақын жерде жаңағы дискомфорт шок дейді ғой. Ол қорқыныштар зонасы. Сұрасам, ашылсам дегенше. Содан өтсең, қорқыныштар зонасы. Ең бірінші ойлашы, өзің ойлан. Сенің сфера бар деп ойлашы. Біріншісі, ана адамға жақындау үшін не ғой, зона комфорта? Е, бірінші зона, зона комфорта. Е, зор қазір үйреніп қалған жерің бар. Ол жерде сен өзің нормалсың. Айталық сенің тауып жүрген кәсіпкер ретінде білмеймін, там сен 150 мың теңге айлық алып жүрсің сенші. Саған бұл зона өзінше комфортна. Е, ұрсасың анамды, сен бірақ любой скандалда шешіп үйреніп қалғансың. Вроде бы парадоксально. Айқай-шу бар, бірақ ол саған зона комфорт, өйткені айқай-шу жеңіп үйреніп қалғансың. Сен менің түсіндіріп бергенсің, не үшін сен 150 мың алып отқаныңшы? Енді сен 200-300 мың теңге алғың келеді. 200-300 мың алу үшін сенде басқа нәрсе істеу керек қой. Кезіген жаңа нәрсе адамды қорқытады. Зона енді осы жерде не бар? Зона страха деген бар. Қорқыныш зонасы бар. Осы қорқыныш зонасында жаңағы сен жаңа адам болмай қалса, ертең ақша мақталмай қалса, ертең жаңа болмай қалса, ертең күледі деген әңгіме бар ішінде. Осыдан өткен кезде, а бұл да негіз жоқ бұл. Әше өтпеді көрек көрінші. Бұл бастағы шектеу ғана. Бастау шектеу, иә. Вот екінші зона не барсат, сен жаңа адам айтасың барыпшы, мен осында жаман сезіндім, осындай болдым жаңа мен танысады деп айтсаң, сенде автоматически уже өзіне үйрену зонасы болады. Әлі осы зонасы жоқ, үйрену зонасы болады. Осыған айтады, үйренесің, кәдімгі уже трансформация бола бастайды. Үйренудің өзі саған пока ақша келмейді. Одан кейінгі барып қолдана бастаған кезде сенде өсу бар. То есть ортада, ортаға келудің өзінде де ортамен бірге дамығың келеді, бірақ ол даму төртінші элемент болып тұр, получается. Біріншісі сенде қорқыныш элементі, үшінші элементі. Қорқыныш элементі бар. Бірінші бар, келдің, ішімен таныспайсың, сен зона комфорта жүрсің әлі, болды сен. Екінші танысу үшін қорқыныш бар, қорқыныш деңгейі бар. Келген кезі бар. Келген кездегі. Үшіншісі бар, ол үйрену кезеңі. Төртінші кезі бар, даму. То есть ол қоғамның өзінен де сен даму үшін әлі бірнеше фильтрден өту керек те. Сол үшін уақыт керек шығар, сен сол үшін келіп. Иә, әрине, мысалы мен ең есімде де қазуға оқуға түстім. Сол кездегі алғаш кездегі достарым курс 4 жылдан кейін басқаша достармен достасып шықтым да, мысалы ша. Даже группаның ішінде өзіңнің араласын достарың болады. Ана курс сайын адам саны азаяды ғой. Иә. И сен сол жердегі мысалы бүгін бастап кезеңде ең бірінші танысқан оңтүстіктен болғаннан кейін Қуаныш мырзамен дос болуы мүмкін, бірақ біраз уақыттан үйреніп алғаннан кейін, бейімделіп алғаннан кейін уже іздей бастайсың. Ал енді кім ұсайды? Уровеньдерін біле бастайсың, кімнің қандай екенін. И соған қарай уже жерге ұмтыласың да, мысалы басталады сенде. Кім ең ақылды, кім жай оқитындар бар, уже бөлінеді ғой уже. Вот содан сәйкес. Сондықтан ана бастап кезінде әрине бірінші келген кезде шоковое состояние, сен қорқа бастайсың. Ананың бәрі мықты сияқты болып көрінеді, біреу айтады анандай. Кейін-кейіннен сөйлесің, біреулер жай сөзбен айтқан екен мысалы да, біреулер сөзбен күшті екен, біреулер ісімен күшті екен деген сияқты. Осы жерде мысалы нелерің болып қалса, жерлестерің болса бір жеңілдік болады ғой мысалы. Ондай болатын да Құлан мырза там Таразда бір кісілермен мысалы параллель сынып тоқ, бірақ араласпайды да. Бірақ ол кісілер Алматыда бір оқу орнына түсіп бірімен көріп қалса бірден андай ғой. Ұқсастық міне немесе мынандай. Батыстың адамымен біз араласпауымыз мүмкін, бірақ Калифорнияда кездесіп қалсаңыз, ана бірден қазақтар. Мысалы мен бұрын бүйтетінмін. Егер мен қазір деймін да, Москваға бір жаққа барсам, мысалы жаңа қалаға келдім, мысалы. Жаңа қалаға келсем, мен ең бірінші жаңа сол қаладан таныстар тауып, тез-тез бейімделіп кетуім, мен тренингтер дейтін деп ойлаймын өзімді. Курстарға міндетті түрде ең бірінші курстарға баратын едім деп. Өйткені сен курстарда біріншіден өзің сияқты дамитын адамдарды табасың. Сразу фильтр өтесің ғой. Сразу ол жерден уже анау фильтрден өтіп тазарып қалған уже тек қана сенмен ұқсас адамдар и тез таныс тауып аласың да. Сондықтан мысалы Алматыға келіп жатқан біздің студенттердің арасында сол көбісі айтатынышы Алматыға келдім уже таныстар тауып алдым үйттім бүйттім дейді да. И сен мысалы ал басында мынаны ең қиындау ғой городскойлармен өзіңді байланыстырмайсың біріншіші. Қиын болады ана шеттен кейін как будто сен бір ескі қалып қалған сияқтысың киімің сәйкес емес сияқты мысалы да. Ал анау курс сияқтылар сені тез жақындастырады. Уақыттың бәрін тез жылдамдатады да мысалышы араласудың. В общем бір не баратын Алматыға келдік. Алматыға келгенде ешкім танымаймын. Единственный Алматыда тұратын сол жерде менен төмен оқитын ба бір колледжде бір қыз бар екен. Сосын Алматы таңғы сағат 5-те жүрдік, сағат 8-ге ұят болмасын деп неде трамвайда ұйықтай тұрдық та, ең бірінші Алматыға келдім. Алматыма сол үшін ұнамайтын ең бірінші келгенде. Анау кімнің досым екеуміз келдік. Досымның мама әпкесі үйіне тұруымыз керек болды. Ол одна комната общежитие деген де. Ол кісі сағат 8-де не кетеді жұмысқа. 8-ге дейін біз пока неде трамвайда ұйықтап жүрдік, трамвай 6-та тұрады екен. Сөйтіп трамвай ұйықтап жүрдік, сағат 8 болды, түстік та ана несіне барып үш ескі неде ана абай айтып жатқанш сол жерде уже кірдік жуынып алдық та сосын бүйтіп қарасақ жаңағы енді несіне танысымыз анау жаңағы бізден төмен оқыған бір қыз сосын звондап қарасақ қағанат
қағанатты көзінде жылтыр әдемі болады, свет жағы, ро, нелер, әртүрлі сеттер бізге енді ол тараздан кейін, ана нормально болып тұрсыз барып жаңа телефон, ол кезінде банкоматтандай. Сөйлестің осылай-осылай, қай жатасың десең, қай жат тұрсың дейді. Пересечен білмейміз айтамаймыз ғой мына көшенің бойында дейді қаяқта не бар қасында бір бір қағанат деген кафе бар қағанат деген андай қағанат ошма тем қағанат кезі сақта яңып отыр ана қыз қағанат екенін білмейді сөйтіп тұрды да қағанат а столовый ма деген кезде йо алып кеткен бар ғой сол кеспей қойды ма екен содан кейін білесіз ба иә ішім одан өзіміз барып жүрек деп сосын бір күні сөйтіп па екінші түні неге ұйықтадық не еді компьютерный клубта содан кейін бір алматыны жек көрдім бұрысынаш ең бір алматыға келдім өйткені жаңа сіз сорлығын сезінген не ғой жаман сезіну ғой сосын барып кемепке келемін сол кезде ана не жаман образға келіп алғанмын пальто киіп кемепке келемін кемеп мынада сенің суретің бар бүйтіп әдейлеп қарасам бас деген ұшып тұр анам бар ғой анау как раз неге тамағым сосын айтамын кемеп мен сені жаңағы не қыламын жеңемін деген сосын кемеп жеп көремін ғойшы кемеп тоқаа жұмысқа алмаймын сосын барып сондай болған соң жаңағы алматы қалаға сіңіру қиын да негізі иә вот сол сәттерде мысалы егер асада мысалы айталық бір шымкенттің сарыағашта ма мысалы да қай жерде отырған адам болатын болса мысалы ол міндетті түрде мен мысалы басқа жолын білмеймін да себебі жарайды алматыда болсын сен курсқа бара саласың хотя бір онлайндар болсын өзің ортаң өйткені мына дамитын адам бағана ескендір мырза айтып жатсыз өзін бір изгой сияқты сезінеді ғой негізі ше сен бағана сияқты бұл теманы туысқандарыңның арасында айта алмайсың достарыңның арасында айта алмайсың сені ешкім түсінбейді мысалы да мен дамығым келеді бизнесім ашқым келеді десең е қойшы оны дейді мысалы сразу уже блок қоя бастайды саған ше и сол сондай моменттерде сен яғни біздің осындай курс сияқты жерлерге келген кезде бір ана бір өзің ортасын тапқан кезде бір ана бір терең деп ала бастайсың ғой бірінші незімен ше ал маған сол қатты көмектескен де себебі мен өзімді ненормальным санайтын негізі курстарға дейін ше мысалы оны туыстарыма достарыма айтсам е сен қуасың ба оны ақымақсың ба өзім ақ үйретемін ол сабақты саған дейтін еді да жоқ ана мәке сіз айтып жүрдіңіз ғой осы байқаймын да менде енді қатты ондай болған жоқ бірақ сол туысқандардың ішінен саған көмектесетін бар жаңағы мен айтайын ба кім ең қатты көмектеседі сетевойдағы да әпкелер болады иә сетевойда бір әпке болады сетевойда істейтін әпкем болады жаман көмектеседі анау кісі бар ғой білмеймін маған сол болды мен сол моментте жаңағы енді бизнес ашып алғанмын жаңағы и ағаларыма барсам бәрі айтады болмайды бітеді өзі бизнесті көрмеген иә түкісі көрмеген түсінің ба саған наоборот қолда ең қолдау керек уақытта керісінше сені газет етеді да осы жерде қараңызшы әлі ментор жоқ қой иә неғылып сол кезде мысалы е мен андай ғой хотя бір адам болсын сен бір қолдайтын адам іздей бастайсың ғой и сөйтемін да мереке деген не бар ғой сетевой сол жерде жеңгем бар істейтін сол кезде жақсы жағдай болып тұрған соның үйіне бара беремін ғой жаңағы анау айтады бәріміз өткенбіз одан әлі сен жетістікке жетесің дейді ана үйіне ешкімнің үйіне бармаймын туысқандарын ше соның үйіне бара беремін ғой дегенменен ше барып сонымен сөйлессем бір ләззат аламын не істеймін мысалы ше и сол кезде түсіндім да екінші егер қолдайтын адам болмаса мысалы ше сен қазір мысалы қаншалықты даму жолына түс иә егер сен қасыңда бірге сенімен бірге дамитын адам болмаса сен өше бастайсың себебі анау кімнің кітабында соны күш жазады ғой пик деген максимум деген кітапта ше сол жерде айтады да мысалы спортсмендер анау үлкен деңгейге шыққанға дейін бірінші бір деңгейде болады дейді да ал ол сенімділік деңгейі дейді егер соған дейін оған қасына ата анасы немесе жаңағы тренер көмектесіп өткізіп жіберетін болса одан ары қарай оған уже тренер мотивация сырт жаңағы қорқыныш зонасынан кейін ғой иә сыртқы мотивация керек емес оған дейді ал егер мысалы сол моментке шейін көп жете алмай қалады өкінішке орай дейді да қолдайтын адамы жоқ қасында бірге жүретін жаңағы ортасы жоқ вот осы жерден көбісі қадалып қалады да бірақ мына жерде мынандай ремарка жасау керек сияқты егер мысалы басында біздің қолдаушымыз жоқ болса ол сылтау емес те жетістікке жетпеуге ана кісілер болса сен жеңілірек жету мүмкін қысқарақ жету мүмкін бірақ жоқ десе жете алмайсың деген жоқ менде болмаған қазір қарап отырсыз мен ешкімде болмаған менде жаңағыдай сетевой болғанда сол жердегі мен бір рет сетевойдағы менің әпкелерім мамамның подружкалары болатын ше сол кісілерді көретін и қатты общениеміз де жоқ бірақ ана кісілер маған бір свежий нәрсе болатын өзі киінгендері біртүрлі киініп жүретін ауылға тән емес киімдер киінетін да олар маған не болатын ше барып үйлеріне барсаң бір әңгімелері басқа жағдайлары мықты болмауы мүмкін бірақ әңгімелері басқа по крайней мере ше маған қатты көмектескен нәрсе мынау форбстың өзі российский қазақстан форбс жоқ российский форбс GQ Esquire журналдар жартысын түсінбеймін ана журналдар әлі біз әлі офисте журналдар бар машинаға әлі күнге дейін нұржан мырза неде журнал алып қояды оқуы мүмкін оқымауы мүмкін ол бөлек әңгіме әлі күнге дань уважения да осы журналдар анау өйткені бөлек әлем оны ешкім түсінбейді да бірақ өзің оқисың қарайсың дейсің басында бір образ пайда болады мен енді қазір ол кезде инстаграм деген нәрсе жоқ бірақ қазір болатын болса жаңағы айтқандай кімнің нұржан құлан мырзаның әңгімесі сияқты мен негізі ең бірінші қазір бізде құдайға шүкір осы жаман нәрсе ше разница жоқ мысалы үшін біздің айсұлтандар не үшін орысша сөйлейді өйткені олар оның ортасы бар ортасы дейтін болса қай орта қазір бәрі не деп отыр ғой бірақ мына сандық цифровой орта маңызды да ең бірінші мен ойлаймын осы подписчиктің дұрыс реттеу керек та қандай қызығатын адамдар өткен бір жігіт бар анау адам маған жаман өтті қарасам подписчик
кирди. Ана подписчик, бүкүл менен подписчигим жазып алган го маке. Эч башка подписчиги. Бир карап отуруш, о мен көрүп нерсе, ол да көрүп получается. Күндүшү. Жак стратегия да, то есть, бирок 2-3 адам тауып ал. Шүйтө арасына карайсың. Бәрін жазылып ал. Егер бір аптадан кейін ана қызық нәрсе келмейтін болса, шығып кете бер, шығудан проблема жоқ. Сандық ортаны дұрыс қалыптастыру керек қой. Инстаграм, ақпараттық кеңістігіңіз ше. Лич нәрсе болмау керек, вообще білмеймін, мындай бір ешқандай новости оқып қажет жоқ. Бірінші ақпараттық жаңа өзі көресі, өзі ұқсап кетеді уже. Мысалы үшін менде бәрі американдық интернет маркетинг саласының адамдар болғаннан кейін уже как будто бүкіл әлем интернет маркетинг деп көрінеді. Екіншісі жаңа YouTube, бұл екіншісі, үшіншісі жаңағы YouTube бір нәрсе жаңа болады ғой. Сол жерде де өзі бір осы тақырыпты көре берсең, өзі кейін YouTube-та көрініп отырса, рекомендация соны жақсы видеолар шығара береді де. Иә, әрине, төртіншісі бұл жаңа кітаптары. Кітаптар маңызды, мен үшін мындай кітап қатты маңызды болды. Өйткені кітап ұстап, сезініп оқу, әлі күнге журналдарды мен оқығым келеді де. И бесіншісі жаңа бұл уже бағасына қарай кетіп отыр бәрі. Бесіншісі бұл жаңағыдай онлайн курстар мықты болды. Вот осыдан кейін сенде негізі сенде бұның бәрі сандық орта. Ақпараттық кеңістігінде істейді. Ешкім жоқ. Бірақ неге саған ментордан берер нәрсесі пайда дейік? Ақпарат қой негізі ақпараттық кеңістігінде деп береді ғой. Вот одан кейін барып жүрсің. Курсқа келсең, анаған келсең болады. Маған мысалы ең алғашқы даму туралы айтып отырмыз ғой. Мысалы дамуға әсер еткен жаңа ғана мерекедегі жеңгемнің Америка. Атым рахмет айтып жүрсің. Рыскүл жеңге. Рыскүл ханым, рахмет сізге. Yeah. Сіз болмасаңыз, может, мынандай передач болмайтын ба еді сізге? Иә, төртеу түгел болса болмайды еді сізге. Сол Рыскүл ханымға мен осы жерден біздің кітаптарда қол қойып беріп жіберейін мәке. Алып беріңіз, иә? Алар аузыңыз ғой бізге. Сол кісі жаңа Далласқа барып келді. Ойбай, қош. Америкаға. И Далласына футбол қалып кетті, жаңа несімен. И сол кездегі ана мен арман Америкаға бару жаңағыша. Одан кейін жаңағы имам ағаларым бар ғой менің. Қабыл ағалар жаңағы анау Египетке оқуға кетті. И сол кезде жаңа аэропортқа шығарып саласың. И андай сезім болады ғой. Мен де шетелге барамын. Ол кезде бірақ шетелге шығудың сен вообще иісі жоқ, даже ештеңе жоқ мына жерде ше. Шетелге шығасың жақын арада дегенші. И солар былай айтқан кезде мотиваторлар болды да. Аналарға қарап отырып, и мен түсіндім. Егер сенің өміріңде хотя бы мысалы образецтер көп болу керек, да? Мысалы әрекеттер, мысалы біреудің істеп жатқанын көзбен көру керексің, мысалы. Айтал Қуаныш Шонбайдың мысалы, өзің көзімен көрдің ба ағаңның шетелге шығып жатқанын, и сенде де желание туындайды екен, да? Тура сол сияқты бағана ортада соғы. Басқа адамның істеп жатқанына қарап, сен даже элементарно не істемеуің мүмкін оның ше. Қазір істей алмауың мүмкін, бірақ қызық шанаған элементарно. Просто қызығатын адамдарды қасына ұстай алсаң, сен мықты болады. Иә, осы кезде сен бару мертелік жаңа іштегі нәрсе пайда бола бастайды. Бағанағы сіздікі сияқты ғой мысалы. Алматыға келген екен, уже өлсе бастадыңыз, көрдіңіз мысалы да. Құмар деген солан бар ғой. Сол жігітті қазір ана өздерінің ортасы бар ғой. Даму деген өңкей жаңағы кәсіпкерлер, жақсы кәсіпкерлер, мықты кәсіпкерлер. И содан сұраймын ғой, Құмар немен көмектесті осы орта саған деп ше. Бірақ оларға мынаның әлі ақшасы онша жетпейді. Айтады да, мен даже ақша, олар сияқты әлі ақша таппай ақ қояйын дейді да. Бірақ ана жерде жиналыста дейді, отырған кезде аналар айтады ғой дейді өздерінің жасап жатқандарын, и сенде андай пайда болады екен дейді желание. Қалау іштегі ше, мен де сонша ақша тапсам, мен де солар сияқты дамысам деген сияқты ше. Яғни саған бір мотивация беретін, сені алдыға қарай итермелейтін бағана образецтер осындай жерлерде ойлайды. Мен осы толықтырғым келеді, мотивация деген сөз үшін. Негізі мотивация деген нәрсе ол мотив деген сөзден шығады ғой. Анау адам себеп иә, анау адам ең бірінші кез келген қылмыс болған кезде өзі жаңағы керек, ең бірінші басты нәрсе керек. Қылмыс болды, егер бәрі анықталып, егер анау жаңағы кім тергеуші қылмыскердің мотивін анықтамаса, анау қылмыс әлі до конца ашылды деп айтылмайды. Мынау үшін өлтірген болмаса болады, бізде после того, после совместного распития деп түсіндіріп береді ғой жаңағы не үшін өлтірген ше. Ол маңызды нәрсе, то есть мотив, себеп қой мотив деген не? Қажеттілік. Қажеттілік. Ол қажеттілік сенде, егер анау қажеттілік пайда болатын болса, мейлі сырттан ұрлап ал, мейлі қызық. Бірақ ол қажеттілік деген нәрсе қызығушылықтан бөлек нәрсе. Қажеттілік ол басқаша, уже сіңгеннен кейін болады. Басқару қиындау. Басқару қиындау. Қажеттілік алып шығады сенің неше. Қажеттілігің пайда болғанда саған мотивация керек жоқ. Егер бір нәрсе саған қарның аш емес, ойлаңызшы, қарның аш емес, бірақ саған тамақ жеуге мотивация берсе, бұл қаншалықты пайда келеді? Ешқандай пайда бермейді ғой. Бірақ қарны аш адамға ешқандай мотивация керек жоқ. Стив Джобстың жақсы айтатын бар ғой, stay hungry, stay foolish дейді. Оставайся голодным, оставайся дураком, иә? Глупым. Глупыны білмейтін адам сияқты. Сондықтан да егер жаңағыдай ең бірінші жақсы нәрсе, сен бір ортаға барған кезде ана бір қажеттілік пайда болады деген бар ғой жаңағыдай. Осы бір өзінен өзі қайда болады. Осы жерде қызығы қарашы, орта сіздің қажеттілігіңізді оятады. Мысалы ақша табуға болсын, дамуға болсын, кітап оқуға болсын, білмеймін, тағы басқа білмеймін, құлшылыққа болсын. Сонымен қатар сол қажеттілігіңізді қанағаттандырудың амалдарымен де бөліседі ғой. Мысалы бір орта. Сол ақшаға деген қажеттілігін ұрлықпен қанағаттандыру мүмкін. Ол да орта. Немесе жаңағыдай кәсіппен, саудамен, саттықпен
қанағат. Ана жаңа айтыңшы, жаңа айтады ғой, бізде мысалы үшін біздің көп адамдар біздің шетелге шыққанымызды көруі мүмкін, бұл кісілерге қызығушылық. Ал бірақ только 260 мыңға билет алады. Болмаса бар бір неге барғанда 4-5 миллион теңге жаратып келеді. Вот ол адамда қажеттілік пайда болады уже. Бұл қызығушылықтың қажеттілік деңгейін өтеді. Ол адам басқа жұмыс істейді. Қажеттілік нормасын, жалпы норманы қалыптастыратын болып тұр. Мысалы біреулер үшін жаңағыдай темек тарту норма болатын болса, біреулерге там ақша таппау норма болып қалған да. Иә, үйреніп қалған. Иә, орта біздің сол жаңағы нормамызды қалыптастырып берген сияқты. Енді сериал бар еді ғой. Шын ғой. Есік бүйтіп ашылмайды дейтін. Ано, если бедный, как вы, дейтін ба? Силиконовая долина. Силиконовая долина. Мысалы, уровень норманы әдемі ашатын сияқты. Мысалы, орта, мен мысалы осы ортаға келген кезде болсын, немесе басқа адамдар келген кезде, бірінші трансформационный элементі оның уровень нормасы өседі ғой. Киінуде болсын, ұстануда өзін, кітап оқуында көп зат. Оқымауында. Жоқ, мен ойлаймын, яғни менде орта бұл өкінішке орай. Айтып отырмын, бізде ата-аналармен айтылмайтын тақырыптар бар дейді ғой жаңағы тыныстық тәрбиеге байланысты, қаржылық тәрбиеге байланысты, қателесуге тәрбиелеуге байланысты. Одан кейін барып жаңағы біздің өзімізге өз бес нәрсе бар. Жаңағы өзімізді тануымызға байланысты деген сияқты. Шынымен де мына бізде орта туралы айтатын бірақ нәрсесі бар. Абайла бұзылып кетпе деген принциппен айтылады да. Бұзылып кетпе деген егер қарап отыратын болсаң, бұзылып кетпе деген қарап отыратын болсаң, ол бізден басқа адамға ауысып кетпе деген сияқты ғой. Сен біз сияқты болып жүр, норма бол деген ғой. Бұзылып кету деген. Мысалы, талай ата-ана үшін баласы там намаз оқып немесе қызы хиджаб кисе, ол бұзылды. Ақ көп аштап кетсе ол да бұзылды. То есть ол бұзылу деген нәрсе андай бір тартоквага өтте ашықсамады деген сөз. Бізге ұқсамады деген сияқты. Ол қандай ұқсамаған болмаса сен бұзылып бара жатсың, жоқ, туысқандай араласпайсың деп айта салуы мүмкін. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл жаңағыдай біздің ата-анамыздан енді ата-аналар қатты ондай неге бармайды, барады бірақ бәрі емес, бірақ мына әулеттік деңгейде мен ойлаймын, осы жерде қазір көріп отырған ата-аналар болатын болса, өздерінің енді дамып жатқан балаларына мен ойлаймын поддержка беру керек, хотя бы оны былай қорғамаса да мағлұматпен қорғау керек та, минусты айтпай қой баласына, бір баласын сияқты жұмысын айтып жеткізіп үшін оларды түсіну керек сияқты. Мен қараған былай деп ойлаймын да, мысалы орта табу бар, құру бар, өзгерту бар, бұзу бар. Жалпы екі логика бар сияқты. Біріншісі ол эволюциялық әрекеттерді амалдар. Ол қалай? Ол қазіргі ортаң бар. Көңілің толатын, толмайтын білмеймін, жақсы көретін, жақсы көрмейтін, әйтеуір бір ортаң бар ғой, онсыз мүмкін емес. Психологиялық қажеттілік болып кетті қазір. Енді сен сол ортамен бағанағы ортақтық, ұқсастық деңгейін өсіруің бағанағы сатылайшы, воронка сияқты. Тура сол сияқты сен өзің жаңа ортаңды трансформациялайсың да, келесі деңгейге өсіресің, жаңа мүдделік тұрғыдан болсын, құндылықтық тұрғыдан болсын. Бұл эволюциялық даму деп ойлаймын да. Екіншісі бар, ол жаңағыдай революциялық даму да. Болды, қазіргі бар дүниені тәрк етіп, кардинальный изменение, жаңа енді мен мынаяққа ауысам деген сияқты. Бұндай түбегейлі өзгерістер ментордың сүйемелдеуімен болмаса, шығыны көбірек болады. Психологиялық, қаржылық, физиологиялық, энергетикалық. Қай амалмен жүретіні енді әркім өзінің жолындағы қазіргі қалыптасқан ситуациясына қарай шешу керек сияқты. Былай ғой. Бір соленый огурец бар да, банка, негізі көп жерлерден оқып едім. Соленый емес огурец болса, сол соленый, свежий огурец, соленый огурец банкасына кірсе, сол соленый огурцы болады. Сол сияқты ортаңызды таңдай біліңіз. Еткен метафора, құдай ма. Ортаңызды таңдасаңыз, сізді барлығына жеткізетін, дамытатын да осы ортаңыз. Жалпы, исламда жамағаттың рөлі өте қатты айтылған. Жамағатпен оқыған намаз, өз жалғыз оқығанына қарағанда 28 есе көп дейді. Өйткені жамағаттың бір жақсы жері, пайғамбарымыз жақсы сөзі бар, адам біздің, мен үмметім дейді, жамандықта бірігіп кет дейді. Сонда несі бар, жақсы сөзі бар. Сондықтан да мен ойлаймын, жаңа біздің неде, мынау бір өзі бір дамудың ішінде кітап оқу, там воронкасы бар, басқасы бар, бұл өте нәзік нәрсе. Түсіп тұрады, құлап тұрады. Сол көз сондықтан бұл осы нәзік нәрсені көмектесетін осы бір жамағат дейді ғой, жақсы жағынан жамағат. Бізде жамағат деген діни контекст болып кеткен, бірақ мысалы үшін түрік тіліне қарасаң жамағат деген нәрсе бұл топты комьюнити деген сөз ғой негізі. Сондықтан да өзінің жаңағы ортасын мынандай ғой, өз ортасын жаңағы ескіміз дұрыс айтады, орта полигон бар. Бірақ ол ортаны кішкене бір қарап зерделеп көретін болсаң өзгертетін жерін өзгертуге, өзгертпейтін жерін өзгертуге болады. Бірақ қайтадан айтылайын, ортаға тек қана аламын деп барған адам қателеседі. Өйткені ортаға аламын деп барсаң, ол ортада бір күні алатын нәрсең бітеді. И сөйтіп ол ортадан да сен кетесің. Бір орта, екі орта ауыстырған сайын адам өзі кішкене ол уже бір жерде көзіміз көріп жоқ қой, біздің қасымыз жүреді кетеді, басқа біреудің қасына барады кетеді, әйтеуір анау бір оңбайды солшы. Ал бірақ ортаға
сиңсемін ортаға беремін де, ортадан аламын да дейтін болатын болсаң, онда действительно сол орта біріншіден қоғам, сол комьюнити, сол орта өз күшейеді, ол күшейген сайын сен де күшейесің. Екіншіден сен ол адам қызық болғасында, одан кейін тек қана алушы емес, еще беруші де болатын болсаң, мықты. Бұл жаңағы ақшалай жағынан да болуы мүмкін, болмаса өзінің балаған білімі жағынан да болуы мүмкін. Керемет нәрсе деп ойлаймын, сондықтан да алыс беріс болған жерде кайф болады ғой. Қаралым көп болу үшін емеке, ол қараш, тақансы көрді ғой, адам красавчик, біз анда шалатық қой, олардың оңай емес, ол қазір келді. Шынымен жаңағы бөлісіп болса, ақыры бөлісіп отырсыздар, рахмет. Бөлісіп иә, біздің каналға ше поддержка берсе 100 мыңға жетейік мәке. WhatsApp-қа. Передача сіздікі, бірақ каналдың мен атымда тұрғаннан кейін бір 100 мыңға жеткізейік, ана көкенімізді алайық, ана серебрді күміс немізді ше. Значогымызды алайық. Біз басқа каналдар сияқты подпишись, немесе там достарыңа жібер деп айтпаймыз ғой. Иә, негізі айту керек сияқты, сондықтан да осы көрсеңіз мен қан ішіме пайдалы болған болса, ішін сезім болған болса, бір жас комментарий, бір сыйлық беріп бермей қоямыз. WhatsApp-та бөлісіңдер. Өйткені Инстаграмда жаңа бөлісіп не істеп жатқандар бар, еще деген кнопка жоқ көбісінде. Сондықтан анау әулеттерің орталарыңа, класстарың ортасына, достарыңның ортасына бәріне жіберіңдер. Сол жақтан көрсін бір-біріне. Иә, мықты-мықты әр сериясын күтеміз, сериал сияқты күтеміз деп айтады. Сондықтан осылай пайдаларыңыз тиеді бізге де. Сосын подписка жасасыншы міндетті түрде. Иә, ондай ғой, шынымен бұл мойындау керек қой, бәріміз пендеміз ғой. Егер просмотр көп болып жатса, ана подписка көп болса, бұл шынымен біз шынайымыз ғой. Бізде ашылғымыз келеді. А егер просмотр аз ғана болатын болса, пендешілік ұстап кетеді, ол пендешілігіміз пока 10 серияға дейін ұстамайтын шығар. Ары қарай уже не отвечаю уже деген сияқты. 10 сериядан кейін иә, ТТБ бітіп қалуы мүмкін, сондықтан достар, қолдауларыңыз. Бітпесін десеңіздер деп па? Бітпесін десеңіздер деген сияқты. Біздің неміз? Ақша сұрамаймыз, ештеңе сұрамаймыз. Иә, не деп ойлайды? Қолқа деп ойлайды. Қолқа салу. Иә, біздің қолқамыз сол болсын, енді біз сіздер үшін беріліп, ашылып жатырмыз. Бірақ сізде осыны рахметіңіз болатын болса, рахметтің айту сезіміңіз болатын болса, шынымен жаңағы негізі кімнің Telegram каналы болса, Telegram каналына, чаты болса, чатына, болмаса Инстаграмда еще болса, еще осына қойса, кейф болады, кайф болады деп. Подарок береміз бе, бермейміз? Өткендегі жеңімпаздар осы видеоның асты жағында, иә, көрсеңіздер болады. Сол жерге бәрін тізімін әр видео сайын салып отырмыз. Жарты сағат разбор болу керек екен, кәсіпке байланысты. Өзім де бір қарап шығам. Қарап шықтым. Сол үшін қарасаңыздар болады. Екіншісі, бүгін не береміз? Бүгін қандай подарок? Ортаға байланысты не берсек болады? Сіздердің бір ортақ бір өтетін шараларыңыз ба, не? Дост. Аба бетеш, қандай жасыншы? Давайте, сіздер жазыңыздаршы. Қандай біздің сыйлық қалайсыздар? Бірінші түйген, байтыңызшы, бір өзіңіздің түйгеніңізді айтыңыз. Түйгеніңізді жазыңыз да, астына қандай сыйлық қалайтыныңызды айтыңыз. Дубайдан келген тыққан сыйлық жоқ па? Тыққан, Дубайдан келген тыққандар бар. Apple'dan gelen tıkkanların var mı? Öyle söyleyeyim. Apple'da mı kipisi var mı? Sağlarım. Apple'ın kipisi var mı? Kermin ne? Bilmiyorum, hoş ne? Sondan da sizler kasın ne tüygeninizde. Plus, еще kandai sıylık özünüzün kalaytınızı yazınız. Может, orada mısın? Orada mısın? Orada mısın? Ya, orada mısın? Mısın? Jaqsı, ladın. Jaqsı, dostlar. Onda osmen bugünkü efir tamam. Sağ olun. Rahmet.